Саламатсыздар ма? Бүгінгі нөмір 6-шы дәрістің тақырыбы СОА Корба мысалында таратылған компьютерлік жүйелердің архитектурасы. ЕРПА СОРЕЯ мысалындағы бизнес бағытталған жүйелер. Осы дәріс бойынша қарастырылатын сұрақтар. Жалпы IT инфрақұрылымын қарастырамыз. СОА архитектурасы, Корба архитектурасы. Және ЕРПА СОРЕЯ мысалындағы бизнес бағытталған жүйелерге тоқталатын боламыз. IT инфрақұрылым бұл кәсіпорынның ақпараттық коммуникациялық құралдарының жұмыс істеуі мен дамуын қамтамасыз ететін өзара байланысты ақпараттық жүйелер мен қызметтердің кешені. IT инфрақұрылымын 4 қызмет тобының жиынтығы ретінде қарастыруға болады. Олар технологиялық қызметтер, бірлескен қызмет, хабарлама қызметтері және қауіпсіздік қызметі. IT инфрақұрылымының басты міндеті белгілі бір қолданушылар шеңберіне компанияның тиісті ресурстарына тұрақты қолжетімділікті қамтамасыз ету. Ақпараттық технологиялар инфрақұрылымының сапасы 3 параметр бойынша бағаланады. Яғни олар қолжетімділігі, қауіпсіздігі және сенімділігі. Ұйымның IT инфрақұрылымын 2 бөлікке бөлуге болады. Негізгі және қосымша. Негізгі инфрақұрылым ұйымның негізгі қызмет қажеттіліктерін қанағаттандырады және компания бизнесі үшін маңызды қызметтер мен қосымшаларды қолдау және орналастыру үшін платформа ұсынады. Негізгі блок компоненттеріне физикалық желі, яғни пассивті және белсенді жергілікті жабдық. Негізгі желілік қызметтер мен қызметтер, яғни технологиялық қызметтер. Қауіпсіздікті қамтамасыз ету және файлдық сервер және файлдық қызметтер. Ал қосымша инфрақұрылымға нақты бизнес мәселелерін шешуге қажетті қызметтер ұсынады. Бұл қызметтер міндетті емес және ұйымның қажеттіліктері негізінде орналастырылады. Қызметтердің жұмыс істеуі инфрақұрылым өзегінің сапасына тікелей байланысты. Ол мыналарды қамтуы мүмкін. Ынтымақтастық қызметтері және хабарлама жіберу қызметтері. IT инфрақұрылымы кез келген заманауи компанияның өмір сүруінің негізі ғана емес. IT қазір бизнесті басқаратын стратегиялық активке айналуда. IT инфрақұрылымы компанияның іскерлік қажеттіліктерін қанағаттандыруы керек. Шынында да сенімді, өнімділігі жоғары және ауқымды IT құрылымын ұйымдастыру үшін сізге жоғары білікті мамандардың көп болуы, сондай-ақ IT инфрақұрылымдарын құруда айтарлықтай тәжірибе қажет болады. Енді СОА архитектурасына тоқталсақ. СОА, яғни сервистік бағдарланған сәулет. Еркін байланыстырылған қызметтерге негізделген корпоративті ақпараттық жүйелерді дамытуға арналған икемді сәулеттік шешімдерді енгізу құралы. Сервис бұл деректерді өңдеудің белгіленген функцияларын орындауды және асинхронды хабарламалар арқылы сыртқы ортамен ақпарат алмасуды қамтамасыз ететін ТМД-ның кеңейтілген масштабталатын бағдарламалық жасақтамасы. Кәсіпорынның архитектурасы бұл кәсіпорынның іс қағаздарын жүргізу және бизнес процестердің құрылымдық сипаттамасы. Бизнес процестерді қолдайтын қосымшалар мен автоматтандыру әдістері және оларды орындауға қажетті ақпарат, технологиялар мен инфрақұрылым. Сәулет сізге бір тұтас жұмыс жоспарын және кәсіпорынның IT инфрақұрылымын дамыту міндеттерін іске асыру үшін қажетті келісілген жобаларды жасауға мүмкіндік береді. Мына суреттен
СОА негізіндегі кәсіпорынның архитектурасын көруге болады. СОА классикалық міндеті, яғни басты мақсаты осы модельдің кең таралған үлестірілген бағдарламалық жасақтама объектілерін бір жұмыс уақытының ортасына тез жинайтын компания үшін архитектуралық IT бизнес модель құру. СОА ішіндегі қызметтер бұл таратылған бағдарламалық жасақтаманы іске асырудың құралы. Осылайша қызметті корпоративті ақпаратты жүйенің қайта пайдалануға болатын масштабталатын компонент ретінде анықтауға болады. Ол берілген деректерді өңдеу функциясының орындалуын қамтамасыз етеді және асинхронды хабарламалар арқылы сыртқы ортамен ақпарат алмасады. СОА парадигмасы бөлінген бағдарламалық компоненттерді еркін байланысқан қызметтер түрінде жүзеге асыру. Қызметтердің өзара әрекеттесуін сипаттауға және ұйымдастыруға арналған бірыңғай сипаттамалардың жиынтығы. Қарапайым қызметтердің кез келген күрделі құрылымдарға құрамы, яғни қызметтерді оркестрлеу деп атайды. Бөлінген бағдарламалық жасақтама объектілерін бірыңғай орындау ортасында жылдам құрастыру, хореография қызметі. Қызметтерді гетерогенді платформалар арқылы оңай көшіру мүмкіндігі. Яғни осы парадигмалар сол архитектурасы үшін қолданылады екен. Енді корба архитектурасына тоқталсақ. Корба технологиясы күрделі объектіге бағытталған қолданбалы жүйелерді дамытуға және орналастыруға қолдау көрсету үшін жасалған. Корба бұл оқшауланған жүйелерді біріктіруге арналған бағдарламалық жасақтамадағы механизм. Ол әртүрлі желілік түйіндерде жұмыс істейтін, әртүрлі бағдарламалау тілдерінде жазылған бағдарламаларға бір-бірімен бір процестің мекенжай кеңістігінде болғандай оңай араласуға мүмкіндік береді. Корба спецификасы бағдарламалық кодты объектіге біріктіруді талап етеді. Онда кодтың функционалдығы және кіру интерфейстері туралы ақпарат болуы керек. Дайын сандарды желіде орналасқан басқа бағдарламалардан шақыруға болады. Корба спецификасы объектілердің сыртқы әлеммен өзара әрекеттесу интерфейстерін анықтау үшін интерфейсті сипаттау тілін қолданады. Ол IDL-ден корба нысанын жасаушы қолданатын тілге дисплей ережелерін сипаттайды. Алдарыңызда корба архитектурасының суреті келтірілген. Енді ERP CRM мысалындағы бизнес бағытталған жүйелер. 1990 жылдардың басында Gartner Group аналитикалық компаниясы жаңа тұжырымдаманы ұсынды. Қаржылық талаптарды жоспарлау модулімен біріктірілген MRP 2 класс жүйелері Enterprise Resource Planning, яғни ERP жүйелері деп аталады. ERP жүйелері бизнестің барлық корпоративті ақпараттарын, яғни жоспарлау және қаржылық ақпараттарды, өндіріс деректерді, персонал туралы мәліметтерді және тағы басқаларды қамтитын бірыңғай мәліметтер қоймасын құру принципіне негізделген. Бірыңғай корпоративті репозиторийдің болуы мәліметтерді бір жүйеден екінші жүйеге ауыстыру қажеттілігін жояды. Мысалы, өндірістік жүйеден қаржылық немесе кадрлық жүйеге ауысу. Сонымен қатар, тиісті органмен бірге кәсіпорынның кез келген жұмысшыларына ақпараттың қолжетімділігін қамтамасыз етеді. ERP жүйелерінің мақсаты кәсіпорынның өндірістік қызметін басқаруды жетілдіру ғана емес, сонымен бірге шығындарды азайту және оның ішкі ақпараттық ағындарын қолдау күш жігері. Алдарыңызда кәсіпорынның ERP жүйесін көруге болады. CRM жүйесі. CRM жүйесі бұл кәсіпорынның клиенттер базасының құндылығын
жоғарылатуын қамтамасыз етуге арналған жүйе болып табылады. СРМ жүйелерінің технологияларын енгізе отырып, кәсіпорындардың бизнес-процестерін оңтайландырып, және әр клиентпен іс-әрекетті күшейтеді. Бизнес-процестерді жеңілдету мақсатында алдыңғы жоспарланған міндеттерді автоматтандырады және озық тәжірибелерді стандарттайды, ал клиенттер туралы ақпараттар деректерін сақтайды. Дұрыс енгізілген және де қолданыстағы СРМ жүйесі табыс алу мүмкіндігін және клиенттердің адалдығын арттыруға мүмкіншілік береді. Өйткені клиенттік интерфейспен байланысты операцияларды жақсартады, себебі қазіргі заманғы нарықта ұсыныс жасауда шешу күші мәнге ие. Осы екі жүйенің үйлесімділігі, СРМ және ERP жүйесінің үйлесімділігі әртүрлі функцияларды қолдауға бағытталған жекелеген дербес жүйелер болып табылады. Осылайша стратегияға байланысты компания сату көлемін ұлғайту немесе бизнес-процестерді оңтайландыру есебінен өз табыстылығын ұлғайту керектігін таңдай алады. Қандай да бір нұсқаны таңдаудан бөлек компания ERP жүйенде, СРМ жүйенде енгізе алады. ERP және СРМ жүйелерді енгізу, бұл жүйелер бір-бірімен үйлесімді немесе бірге басқарылуы керек. Үйлесімді СРМ жүйесінің және ERP жүйесінің болуы компанияға осы екі жүйені біріктіруге мүмкіндік береді. Бақылау сұрақтары. Ұйымның IT инфрақұрылымы нешеге бөлінеді? SOA архитектурасы, SOA парадигмасы. Корба архитектурасы. Соңғы сұрақ, ERP және СРМ жүйелері дегеніміз не? Назарларыңызға рахмет.